Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз өнершілік дүниесінде деп аталған радио бөлімімізді. Бәлі елдастар, бүгін өнершілік дүниесінде деген рубрикамызда біз қолшы Фатима Бабайназарова мен жолығысымызды береміз. Фатима, сау болыңыз, бұл бізге келгеніңізге. Мына ярасықлы жерде біз өзіміздің хабарласуымызды сізбен бұл бардырмаған бірақ саламыз. Әлбетте, біздің телеқараушыларымызға қызықты болар сіздің яшау жолыңыз. Сіз өзіңізді бірінші кере қобызды қолыңызға ұстап тартқан заманларыңыз есіңізде ме, сол заманды еске алсаңыз екен? Мен кішкейімнен бір 4 жасымда ойнап басқан заманда. Менің аптеме алған еді мама. Бір қара шайпше яшайтан еді қасымызда Роза деп аты. Қайдары қобыз соғатан еді сол ше. Соға мама сөйлесіп, сол замандарда сабын берсе де бір икон неге санап оны. Қиын заманлар аше. Науын барады, науы үйренікті науы деп сөйтеді сол қысқай қыл мама. Неге оны, ана карттегімді науығым деп сұрайды, токын қобыз сұрамайды дейді. Соны амен қобызды аламанда, о қобызды мама бізде зитләу жүбі деп бір ару қобыз соғатан қысқай қыл бар еді ауылымызда, шабаз ауында. Сонын сатфан еді мама, аше. Сонан мен соны ұрлайманда үйдің артына барып, мұны рысқының сөйліп ондай көремен созатылады. Анда үйдің артына бараманда тартаман. Тартама сілекейімді шығырып, неден өзімге алғыз ашығырлап, ішімден бұзатылар шығарамын ұшып. Сонан батында, о, мама, анау мен қозымды алып сындыр ятыр, деп язық. Аптем ол қағыр ұжы, язық жатқа ерен етілі болсын. Ясылай етті, 40 ясына толмай. Сол, балам, о да үйренісін сағаға ман қобызды, не деп мама язық, әше. Анау елап кереді, мен ұрлап сөрін сон, өзім тартып үйренім мені сон. Мама бір ерларды ерлап, алдын қырдан түсетанеді звеноводлар нелер, бұрынғы халқ ерларды ерлап түсілер, соны мама маға айтып, мама ерлап язық мама. Үйсетіп үйренім мен. Сон школға бардым. Школға барған заманда первый классқа. О заманда да қол соғып, неміз сүйтіп кететін еді переменімізді. Ені сүйтіп, көтіре о заманда бет қарайтын елдер қобызға да неге де бек көтіре. О заманда ту даже мұны сөйлеу замандардан мұны бір-екі, бір, может быть, соңғы бір 10 жылдар нелер, что-то басқа оңдар ерламан той озғарып. Ерлауыма қайтып ұзғарма бөлік, өзінің несін, адетін сақламаға керек дегім. Біз соны сөйлі бермесек, келетірған, өсіп келетірған адамыр, аңляқты қобызды дәкенді білікті, нызатынсы дәкенді білікті. Фатима, амыне тартулар ақында айтқанда, Ноғайдың бұрыннан алып кегенге арасықлы тартулары, қадаудың еші бір түрлісі, ұзын ойынты, көре, көшемеке, айлақ көп, сол тартуларды әлбетте сізде тартасыз, соларды кімнен естігесізді, қайсы қобызшылардан сіз көрім алғасызды, бірінші кере сол мұны бармақларыңыздан сол тартуларды қашан тартып басыласызды?
Ноғай тартуларды? Ноғай тартуларды мен кішкі балалай тартқаман. О заманда жоқ еді басқа, например, шеркеш, қайым қарашайдан ау тартылады, анау тартылады. Өзің ноғайың баратан еді ар заманда да. И той болай тұрса, ар бір несіне кеншек шығарып отырған ноғай саз бір түрлі ерланады. Қыдырсаң кеншекті басқа, үйге кірсе астырсаң басқа саз. Көтіл затына да ар біріне нелер бар еді. Со ару затлар бізде сөйлеп болмайды. Енді со жүрегім қиланады деп. Аңлайсың ба? Ату тартуларды қай заман ескерді? Тартуларды ескемен мен бізде Шавазауында Пішнатова Залымхан деп айтылған қорышы бар еді. Сонадан да ескемен, аны сон Жинатқан Жимакулова. Sonradan da istekemen kişki balalay. Aşı, deyip yüreti boru yüreti koyuk meni, deyip prosta tığlaysın da. So zamanında mınanın baladın kulağı bek sak. Aru istedi, deyip absolutni sluk, deyip orışı aytsan. Süt balatan bala zamanın söz zapaminayetse aru ne, eskinde kaladı kutur zatta. Фатима, мне ясыңыз кеткенде, албетте яшау жолун сайлаганда сиз өзүңүздүн яшау жолуңуз этип, сосын мне сазды, саз дүйнөсүн, өнөршүлүк дүйнөсүн ковуз тартууну сайладыңыз. Албетте үйдөгүлөр о замандарда да алимент этип карамайтан бирөөлөр ондой сайлауга не десең, ковуз тартканнар, ногойлорда болгондор эми көп деп болгондор, ама аны кесип этип алып, сау жашаган ковузга байламага сүйгөндөр аз эдилер. А сизде айелде, атаңыз, анаңыз денди юукларыңыз катиологтор сосун бурадыңыз. Менин мамам вообще бек ярламады сүйтер еді язық деп өзі қолыс тартпаса да родной менім тетям қайдар қолшы болған аше о бек ару тартқан сонадан алдына мен все ж таки адамға қайтып айтайын меса көше бор бір біріңнен қардаш тұқымыңнан сондай қанта аше сіз үшін айттыңыз өнерін И сонан соң мамаға айтаман, мені интернатқа әкет, интернатқа әкетпесің, мен оқытыма деймін. Өзім әрі оқытамын школда, 5-ті класты еркін халыққа барып басладық. Қайтып те барғанбыз кім? Яяу баратамын сонда. Мен Шавазауының мына шетінен, тоқтам Алақауының ана шетіне баратамын школға ше. Баратамын, и сонда да переменде неде тартып, папени учительница, которая мені алдыға салып, ерлағым деп айтамын мен. Мама айтқаннан соң мама үйкөн аптемді тағы да интернатқа кетіп салады анатам пченукой оқытты да ұнамады мен мама мен әкетші деймін қарата мен әкетті мама бізде сегіз бала болатын едік о заманда алатан еділер көп әйелі болған балаларды алатан еділер атасы анасы болмаған балаларды алатан еді сондай заманында сонда да білділер мен қобыз тартатанымды ансамбль құрылды сонда көтір заманда да бірінші орынды алып тұратын едік бізім ансамбль национальный школа интернат города Черкесска енді сонда мен оқығанмын и бек сүйінемін мама сонда мен әкет сағанына оқуды конечно мен второй планға тасладым енді сол яман балатта бала заманыңда білесің бе қобызға бет бердім онда да поощрять етіп бізді деңгізге әкететін еділер яз сайын қара деңгізге Аше ару оқығандарды, ару неткендерді, балаларды, талантливый балаларды ерді әкете танеділер мала. Бек разыман со интернатқа мен көп затты онда үйренгенмін мен, бек көп затты. Онда Эсамбаев кемесі, Пахмутова кемесі, онда кемеген композиторлар басқа жоқ көтер. Ар заманда да Абаза Ережева Зули, о бір қовшы, который Российской Федерации. Заслуженная артистка Российской Федерации, именно музыкант Ережева Зули. Соны шақырып интернатқа. Ар заманда вот бір күрті выбирать етіп директорымыз Шеркеш еді. Директриса Гашынағы Дүлейіні Латокова. Бегару директриса, көтірі сөлі көтерді оны үйреткенде. Кәдеші абаңнан тусаң, абаң береді саға первый неді көтір затты да. Нұнау да бек көп бізді ямын салып бізді сөйтіп қаран. Со, баласын, балаларында еті бізді. Грозныйда интернат Гарянок бар еді. Құры қызлар. Яс бала жоқ. О заманда да сонда басқа, бұт республика дұрғая. И адамларда, басқа затларда, интернатларды көресің, құры қызлар. Ені сонда да барып, сорма дружит етіп, переписка етіп, қобызбан обмениваться етіп. В общем,
ауыз түйісет тұратайлық интернатқа бек разыман. Со интернаттан мен 8-ші кластан айелімз үйкен деп барып неге түстім музыкальный училище. Түсіп оқымай. Со интернатта айтылған неммен художественный руководитель, директор ансамбля эстрадного Эльбрус Джигутанов Магомед Аминович мені келіп, тағы бір айтар жерімді айтайын. Городской дом культуры номер 1 города Черкесска интернатта хореограф болып еткен Шевкужев мені алып келіп үйіме. Біз науна кетік та ансамбль құрыятырмыз ғорытта. Мама, бер әлі қтуа, мен ол 8 класты құтылған кішкей интернатты оқығанда тартқар. Енді сөйлі қати берік пе, мен ол балады 15 ясына толымаған балады деп. Мен отвечат ете, мен директорды қолыға лайық көтірді. Сөйтіп алып келді мен сонда. Сонан естіп, Джигутанов Магомед Аминович, мені даже бетіме білмейтін қарата, мен директор есіме тұрман. Я вашу япошечку заберу, дейді майды. Какую, дейді? Ну, вашу вот эту музыкант шикарно играет, мен білемен, өзіме шақырақпан. Сіз отказ италяқтусыз, потому что бір единственный эстрадный ансамбль в областном центре Эльбрус, мне все на встречу пойдут. Я все равно ее заберу. И вот она стоит, мына қасымда, дейді анау айтады. Науғыр, ну это что, құшақылап, кішкеймен, бойым кішкейді вообще. Сөйтіп мені шақырдылар, сразу мы краевой филармонияда, 15 жасымда маған дәлі удостоверение артистки, құлық етіп басладым краевой филармонияда. Онда айтылған хореограф Дзиба, неге де, абасы Ережева, қол соғады, а ұлы Георгий Дзиба, бізде ойындар салмаға кейін, сол ойындар салып, мен тартып, Мені сөйтіп яшауым кеткен, артыма келіп түсалмадым, потому что ермей танеділер. Ана сон Мамедов келді, онан та басқа Темиров келді, о көт түрісіне тілеп алып, тілеп алып, то кетемен балалар кішкей байға барғаманда уже балалар бар. Фатима, әлбетте, ноғайда сөз бар тең-теңімен деп, сіз оқуыңызды бітіргенде, өзіңізге ян қосақ сайлағанда, о да біздің республикамыздың белгілі әдемі, белгілі саз дүниясында белгілі әдемге ян қосағыңызды сайладыңыз, бірге бас қостыңыз, сол жылдар ақында айтсаңыз екен, қайтып танысқансызды, қайтып сізді сондай сайлауыңызды үйдегілер баяғы үйдегілер әйеліңіз елоқтыды. Қосағымды со құлықта растым. Қайдияру ауазы, қайдияру ерлар, орысша ерласа көтерді ауазы, даже нау қарашай деп айтақты. Без акцента қайдияру тембір қоласы очень красивый. Сонымен растып, соны яшадым, ашы 12 ел. Ердік бірге өтір ерде. Сочиға кегеміз, и концерт парк Ривера баранында. Сонда кеген Кобзон Ершы, сонда кеген композитор и Ян Френкел, Сауэдо заманда, 1978 жылда. Сонда концерт береміз, менім зажигательный кавказский джигитовка, недеп партаман, ана сон поет Халид Хатуев, аше деп айтады. Өзінің нациясын қараша ерлер ерлап, ана сон эстрадный. Со заманында Кобзон келіп, мен де тұрама Ян Френкел, наның сұрау беріп басыларларына. У тебя золотой голос России, деп ені сон менің байым айтылған беріп ерлер. Мен сөйтіп ойланаман. Потому что это 78 жылда представ. Сөйлі өз-өз-өзінің звезда етеділер, өз-өз-өзінің прима Мадонна етеділер. Ну, яшау сондай болған. Алдын, действительно, ау күліп, мен еркегім ондай нету еді. Үйкен сүріп нету білге ол. Сон үшін деп, ұялғандай болып, ачкейінде язық деп, поправлят етін етіп. Да, вот, ерлаймыз ашын, зейте, біз наша работа такая, біздің ісіміз сондай деп, анарға. Нар несін алып, фамилиясын несін алып, язып болдан аше. Еллап, айлап, қайдам қыдырып, ер-ерде болған шақларыңызда болған соту ма? Сода ең қызықлы шақларыңыз бұры дешауыңызда? Бек қызықлы әлемет, потому что мен сайтайым, анам, бек разыман анама, қайнанама, бір валадан ауалса, бір валадан ауалса, артыма да қарамай, конечно, қайтып үйреуім сағынып, балларымды көргім келет әнеді. Кішкей сөйліп басылағанымда екінші қызды бапше, кетіп алтайдан соң кеме мен танымайды бапше.
Aşı. Eni sonu papa yazık. Bar balam, bar ablasın centrge deyin adamlar gegen kutur. O zaman da bir iki gün atvetsiniz bolatan dedik. Kutur üstü özünün sinenesine neti ta yavap beretan edilir. Ne getpegen, netken, kayım netpe. Az öyle. So yıllar sağınasız ba? Bek sağınaman alimat. Kutur şuna aittin. Prema bir yürüyüme girgende bol aittin. Bek ar o zamanlar edi. Во-первых, бірінші кере айтсаң, бірінші ле айтқым келеді, Украинады көтірі, наверное, бір елімді кетке Украина бармай. Не Луцк, Ровна, қаймырым, Киев, Винница, Житомир, Запорожье, көтірі айтып пасасаң, балларым деп алып, картте нете танеділер, сызып-сызып, мама бұл, там бұл, там бұл, деп аше, не сала танеділер аше. Bu man yerim gayık. Her yerde de özünün nesi var, kulturası var. Sonuç için sozatlarda ıslap bilmeye gerek. Biz söyle aitpasak, kim aitaktı bilmeyim mi? Yüreğim bir kıyılana söyle o kızım, bulatan zatlarla. Siz köp yılların boyunda bizim respublikamızda o zaman da, oblast zamanında da oğan ol ikon ansambl köp milletli, bizim yerimizin, yurtumuzun köp milletli halklarının, biyolerinin salatağın ansambl Elbrus'ta tartıp keges qovs tartqa. So yıllarda eskere, eske alatan ala kelip, mine millet son sandayım noğay madaniyatına qayda esperletan edi. Mine madaniyatka, sazga, yırga, biyuge edindi. Onun manesi qadiydi halklarga. Alimat, o zamanda bek keletan edilir madaniyatka adamlar, bek köp keletan edilir, tartılatan edilir, kutürüsü kegip, birev oynağısı keletan edilir, birev yırlağısı keletan edilir, birev ne aytkılar keletan edilir, yatlaular qayın bileyim. Kutür bek, so bir madaniyattan basqa bir tatta yöttü aldın. Может, so olur, может, bilmeymen, или biz, mına, abezek saladı qara şeytanits, onu tartpağa gerek. Noğaşa köşemeke, onu tartpağa gerek. Şerkeşe uç, onu tartpağa gerek. Uçkeş, adegeske, onu tartpağa gerek. Enri sozatlardı kutur saulay, ma basından so internat bergen. İnternatka bek razıman. Bek razıman aşe. Ну, ардайында сіз көп милетлі ансамбльдерді, көп милетлі коллективтерді құлғыт кесіз. Еңіледі ме со заманларда милетлер ара бір тілік таппа, достық, қайдам елдасылық деген изатлар? Көтірі әлемет болып бізді кесек, көтірі ерді де қолымызды деп ашып, сылап, құшақлап, қайды мына бір-бірлі адамлар бек ару нете танеділер, қайтып айтайым мен. Келісі таң еділер бек, сүйе таң еділер бек, нау ноғай, нау қарашай, нау шеркештеп айтылмай таң еді. Единсіні Кавказ, все, мелодия Кавказа. Ені сүйтіп айтылып көтірі, біргелей тұрғамыз көтірі. Ені созатларды сөйлі көрмеймен үрем бек қилана далимат. Мен мені бір концерт болса қарашайлар ор барады. Ноғайша болса үйтіп болмай керек туғым. Бізім құлықта ондай зат болмай керек туғым. Бізім құлықта бірлік. Көтір жатта да бірлік керек, но бізім болықта көтірі озат бек кереклі. Талантливі адамлар, ор басқа адамларға. Ордың ойда басқа болады, олардың білімлерді көзғара оларда басқа болады. Орда көтір жатта басқа. Аллаху тала берген, ішінен алып берген зат, ета оннан күшілі зат йоқ. Фатима, әлбетте біз көп хабарластық, қызықлы хабарларды айтасыз. Соның ішінде бізім телеқараушыларымызға әлбетте бірінші шеретте сіздің тартуларыңыз керек бор. Соның себеп мен сізге тілеймін сөйлемінен яныңызда қолыңызды алып, бізге бізім бүгінгі телеқараушыларымызға тартулардың бірісін естірмеге. Thank you.
Фатима мына алимет аңды кайдан чыккан зат аңдан автаргымды. На аңды, на аңман жырлайды Утемисов Магомед. Аңы ногайту, на ногай аңту. Сөздер ногай шеткендер, ну сау болсынар ару. Тыңламағару. Фатима, мне элбетте біз сіздің яшау жолыңыз жақында айттық. Мне қайтып құлығы түкеніңізді, балаларыңызды еске алдық. А сөйлегі заманда не затпан карлисті? Мне бүгінгі күнде әйеліңіз, яшауыңыз қалайды? Әйелім әлімет үш қызды өстірдім, оқыттым, адам еттім. Орын балалары, бес внугым бар. Сөйледі балаларыман карлимен. Школда ансамблім бар, Черкесия. Сорғас қобыстар таман ерлайтан ерлаған адамларға да аккомпанировать мен тартамын орғада. Өнер мен саз өнері мен байланысты, аңлармен байланысты, тартулармен байланысты болған яшауыңызға өкінген шақларыңыз болған ма? Көтере көрмеймін. Мен басқа яшауды өзімді білмеймін, басқа құлықтық істі қалай етейін. Құры өзімін, мұны сөйлі дәжі яңыдан баса десен, со нағылығыма келейін. Балия Мағат, соңынан біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен сізбен аманласамын, айтқандай көрсеткендей игі хабарларымыз көп болсынар. Яқшылық баңалыңыз. Бали жолдаслар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен ертеңге дейін аманласамын, яқшылықпен қалыңыз.